Қайырлы кеш, арна эфирінде қорытынды жаңалықтар, студияда Ақбөпе Тәңірберген. Алдағы хабарымыздан көретіндеріңіз. Балаларға арналған телевизиялық шоу әрі спорттық сайыс. Петропавлда «Мен чемпион» республикалық ойындары бастау алды. Жарамсыз қалды халықтық тұтыну тауарын айналады. Бұл үшін Петропавлдағы вторсырье серіктестігі Алматыға айына 15 тонна қоқыш өнелтіп отыр. Облыс орталығында 61 жастағы зейнеткерді ұрып, үйін тонап кеткен екі қарақшы ұсталды. Қазір тергеу жүргізілуде. Петропавлда балалар спорттық ойыны «Мен чемпион» жобасының республикалық кезеңі бастау алды. Жарысқа еліміздің түкпір-түкпірінен келген 16 құрама қатысуда. Олар қараша айының 4-ші жұлдызына дейін күш сынасатын болады. Сайыстың ашылу салтанатында болып, алғашқы командалардың тартысты кездесуін тамашалап қайтқан әріптесім Байболат Култанов сабақтасын. Қаз қатар сап түзеген 200-ге жоқ оқушы сайысты бастауға тас түйін дайын. Бұл жеткіншектер өз облыстарында 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар атанып республикалық жарысқа жолдама алғандар. Енді қазір бірер сәттерден соң өрендер өңірлерінің намысын тартысты додада қорғамақ. Сайыстың басталуымен балғындарда солтүстік Қазақстан облысының әкімі Ерік Султанов құттықтады. Кейін аймақ басшысы әр команда мүшесіне «Мен чемпион» жазуы бар естелік қол сағаттар, жеңіл жейде мен бас киімдерді тарту етті. Айта кетейік, Петропавлда республикалық балалар спорттық ойыны «Мен чемпион» жобасы алғаш рет өтіп отыр. Ақтық сайысқа жолдама алу үшін еліміздің барлық аймағында 120 мыңнан аса оқушы сынға түсіпті. Мұндай кең ауқымдағы доданың ұйымдастырылуын Білім және ғылым министрлігі де қолдаған. Осы финалда 16 команда қатысып отыр. Түгел аймақтардан келіп отыр. Кезінде осындай ойындардың арасынан біздің атақты спортшыларымыз шыққан. Біз де министрлікте санайды, осындай ойындардан біздің де алдымыздағы үлкен жұлдыздар спортын шығады деп сенеміз. Қазір бір сәттерден соң республикалық «Мен чемпион» балалар спорттық бағдарламасының алғашқы кездесуі де басталады. Ортада Қостанай облысының «Акула» және оңтүстік Қазақстан облысынан келген «Искра» құрамасының өрендері күш сынасатын болады. Сонымен жанкүйерлер тағатсыздана күткен жарыс басталды. Бірінші бәсеке көп сайыс деп аталады. Мұнда оқушылар аз уақыттың ішінде туннелден өтіп, теннис добын себетке қашықтықтан дөп тигізулері тиіс. Кейін кезекті командаласына береді. Жарысты төрешілер мұқият бақылайды. Біз оқушыларға тапсырманы орындар алдында сайыс ережелерін түсіндіреміз. Әр сында жеңіске жеткен командаға 6 ұпай беріледі. Осылайша доданың 1-8 финалында үздіктерді анықтап, келесі кезеңге жібереміз. Бұл сайыста оңтүстік Қазақстан облысының өрендері белсенділік танытты. Олар берілген уақыт ішінде тапсырманы орындады. Жылдамдық пен дәлдіктің арқасында «Искра» құрамасы жарыстағы алғашқы жеңістеріне қол жеткізді. Ал келесі сында қостанайлықтардың жолдары болды. «Акула» құрамасының жастары секіргіштен 1 минутта 20 рет секіріп, қарсыластарынан басым түсті. Сонымен таразы басы тең. Дегенмен «Искра» командасының капитаны Ахмет Байтұрсынов келесі тапсырмаларды жеңіске жететіндіктеріне сенімді. Біз осы ойынға келу үшін 3 ай дайындалдық, және осы біздің балдан барлығы шапшаң, барлығы футбол, немесе күрес үйірмелеріне қатысады. Біз отамыз. Додада өрендер 5 түрлі сайыста күш сынасты. Қалған бәсекеде Қостанай облысының «Акула» құрамасы жеңіске жетті. Жалпы «Мен чемпион» жобасының республикалық кезеңі Петропавлда қарашаның 4-іне дейін жалғасады. Ал сайыста чемпион атанған команда ауыспалы кубок және бағалы сыйлықтарға ие болады. Байболат Құлтанов, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Балалар спорттық ойыны «Мен чемпион» жобасының республикалық кезеңіне қатысушыларды түрлі тосын сыйлар күтіп тұр. Олар бос уақыттарында қаламыздың көрікті жерлерін араламақ. Жастарда «Нептун» ойын сауық кешеніне және «Абылай хан» резиденциясына мен басқа да мұражайларға апару жоспарланған. Сонымен қатар жастарға жарыс күндері тегін 4 мезгіл тамақ беріледі. Нұр Отан партиясында бастауыш ардагерлер ұйымының өкілдері бас қосты. Жиында елбасының жаһандық проблемаларға қосқан үлесі және президент бастамасымен құрылған бірегей институт Қазақстан халқы ассамблеясы туралы сөз қозғалды.
Залға жиналған бастауыш ардагерлер ұйымының төрағалары елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың 25 жылдың ішінде қабылдаған маңызды шешімдері жайлы ой толғауда. Мысалы, Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі Фанис Латифуллин елбасының Қазақстанды ғаламдық ядролық қарусыздандыруға қосқан үлесі туралы айтты. Келесі жылы Қазақстан Біріккен Ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне мүшелік етпек. Азияда ешбір мемлекет мұндай мәртебеге ие болмапты. Бұл шетелдіктердің елімізді бейбітсүйгіш деп тануының белгісі дейді. В вопросах ядерного разоружения. 95-ші жылы мемлекетіміз ерікті түрде әлемдегі 4-ші орында тұрған ядролық арсеналдан бас тартып, мемлекетіміз әлемдегі көлемі жағынан 2-ші орында тұрған Семей ядролық полигонын жапты. Бұл әлем үшін маңызды тарихи оқиға болды. Осыдан 21 жыл бұрын Семей ядролық сынақ полигонын жабу туралы шешімді қабылдау болашақты ойлаған қадам. Зексту акционерлік қоғамы бастауыш партия ұйымының мүшесі Виталий Бакутин естеліктермен бөлісті. Ол 90-ші жылдары мемлекет басшысымен 100-100 кездесіпті. 90-шы жылдары елдегі кәсіпорындардың бәрі тоқырап қалды. Жұмысшыларға төлейтін жалақы болмады. Біз амалдап цехтан нан пісіріп еңбеккерлерге ақшаның орнына нан беретінбіз. Сонда елбасымыз бәріміз тату болсақ, халықтың жағдайын түзеп алу қиын болмайды деген болатын. Сол сөзі әлі есімде. Биыл ел тәуелсіздігіне 25 жыл толады. Ширек ғасырға жуық уақыттың ішінде өңірімізде қаншама жаңа зауыттар мен фабрикалар ашылды. Бұл әрине егемендіктің жемісі. Бүгінде Нұр Отан партиясы қалалық филиалының 56 бастауыш ұйымында барлығы 6500 адам тіркелген. Берік Қасен, Қазыбек Арықпаев, муниципалдық тілерна. Қылмыстың өтеуі жаза. Петропавлда 61 жастағы зейнеткерді ұрып, үйден бағалы заттарды қолдығылған екі ер адам ұсталды. Қарақшылар баспанадан 22 мың теңге мен сағат алтын сақина және алқаны жымқырған. Баукеспелердің жасаған істері дәлелденсе, олар 5-10 жыл аралығында темір торға тоғытылуы мүмкін. Өткен жексенбі күні жұмысшы кентінің тұрғыны үйін кілттемесен жұмысқа кетеді. Осы уақытта баспана ішіне белгісіз екі ер адам кіріп келген. Олар үйдегі 61 жастағы әйелді қорқытып ақша талап етеді. Зейнеткер олардың сұрағандарын беруден бас тартқаны сол екен, екеуі әйелді басынан бірнеше рет ұрып, сырттан бекітіп тастапты. Ұрылар үйін ақша мен зергерлік бұйымдарды және азық түлік алып кеткен. Зашли эти преступники. Ұрылар үйге таңғы сағат 7 мен 8-дің аралығында кірді. Олар барлығы зергерлік бұйымдарым мен 22 мың теңге ақшамды қолдығылды. Бағалы заттардың ішінде күйеуімнің сақинасы, сағаты және алқасы кетті. Жәбірленушіні ұлы босатып алған. Тәртіп сақшылары бірден ұрылардың ізіне түсіп, бір тәуліктің ішінде 1976 және 86 жылы туылған азаматтарды ұстайды. Наркоманы и пил, кололся. Наркотики давно употребляете? 20 лет. Қазір аталған факты бойынша қылмыстық іс қозғалды. Күдіктілердің кінәсі дәлелденсе, олардың барлық мүліктері тәркіленіп, 5-10 жылға дейін бас бостандықтарынан айырылуы мүмкін. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 192 бабы 2 тармағы бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жалғасуда. Күдіктілер Петропавл қаласының ішкі істер басқармасының изоляторында қамауға алынды. Айта кеткен жөн, анықталғандай ұсталған екі жігітте бұрын ұрлық жасаған үшін істі болған екен. Екеуде наркологиялық диспансерде есепте тұр. Байболат Құлтанов, Солтүстік Қазақстан облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Қазақстан Республикасына қызмет етемін. Петропавлдағы әскери техникалық мектепте 40 күн ақылы негізде оқыған қостанайлық жігіттер салтанатты түрде ант қабылдады. Олар енді қатардағы жауынгер ретінде есепке алынып, келісім шарт негізінде күш құрылымдарында жұмысқа орналаса алады. Тепсе темір үзетін бұл жігіттердің барлығы Қостанай облысынан Петропавлға қазан айының басында келген. Кейбіреуі белгілі бір себептерге байланысты әскерге бара алмай қалған. Бірақ әрбіреуі мемлекет ұсынып отырған мүмкіндікті пайдаланып, өмірінде бір рет әскери ант қабылдауды міндетім деп түсінуде. Конституциясы мен заңдарын қастерлеп сақтауға салтанатты түрде ант етемін. Осы күні 60 жігіт ант қабылдады. Олар 40 күн бойы Петропавлдағы әскери техникалық мектепте тиісті даярлықтан өтіп, қатаң тәртіппен өмір сүрген. Әскери техникалық мектепті бітірген өте қуаныштымын. Болашақта осы мұғалімдеріміз үйреткен барлық әскери істерді және де өмірге керек нәрселердің бәрін осы өмірде қолданамыз деп ойлаймын. 22 мен 27 жас аралығындағы жігіттердің орта-ортарнаулы және жоғары білімі бар. Еркебұлан Қойшыбаев әскери билеттен бұрын диплом алуды жөн санадым дейді. Ол 6 жыл бойы Алматы қаласындағы жоғары оқу орнының бірінде машина жасау мамандығын меңгерген. Ол да бүгін ант қабылдағанына қуанышты. Ант қабылдағаныма өте қуаныштымын. Осы 40 күндік жаңағы школда бізге үйреткен
полковник по мұғалімдеріміз өте алғысым шексіз. Бізді әскери тәртіпке үйретті, біраз тәрбиеледі. Ака 74 автомат калашниктерпен қалай ату керек, қалай окоп қазу керек. Қостанай қаласында әскери техникалық мектеп жоқ. Сондықтан олар Қызылжар өңіріне келіп оқиды. Жалпы ел бойынша жас азаматтарды әскери даярлықтан өткізуге маманданған 16 әскери мектеп бар екен. Закончили обучение, сдали. Бұл жігіттер оқуларын аяқтап емтихан тапсырды. Бүгін енді ант қабылдап жатыр. Бірер күннен кейін оларға әскери билет табысталады. Қатардағы жауынгерлердің әрбіреуі атқыш маманы ретінде әскери есепке алынады. Әскери билет қолдарына тиген соң жол ашық. Бұл жігіттер қалаған ісімен айналысып, келісім шарт негізінде кез келген күш құрылымдарында әскери қызметкер ретінде орналаса алады. Берік Қасен, Қазыбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы саласында мемлекеттік қызмет көрсету. Бүгін дәл осы тақырыпта Қазақстанның орталық коммуникациялар қызметі солтүстік Қазақстан облысы филиалында брифинг өтті. Жиында жолаушыларды автобустармен тасымалдауға берілетін лицензия мен пәтер кезегіне тұрусында бірнеше тақырып қозғалды. Әйгерім Ержанова толықтырады. Жыл басынан облыстық жолаушылар тасымалы және автомобиль жолдары басқармасы тұрғындарға 37 мемлекеттік қызмет көрсеткен. Оның 29 азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы арқылы, ал қалған 8-і веб-портал негізінде жүзеге асыпты. Облыстық жолаушылар тасымалы және автомобиль жолдары басқармасы мемлекеттік қызметтің 4 түрін көрсетеді. Оның ішінде жолаушыларды автобуспен және микроавтобустармен тасымалдау арналған лицензия беруде бар. Ағымдағы жылы біз рұқсат қағазының 5-еуін бердік. Алдағы соншасына мұндай құжат мүлдем берілмеген. Өйткені олар біліктілік талаптарына сай болмай шықты. Бұл лицензияны қайта рәсімде үрдісі біршама жеңілдетілген. Бұрындары бұл құжат 10 күн ішінде әзірленсе, қазір небәрі 3 күнде дайын болады. Сонымен қатар бүгінде облыс орталығында пәтер кезегіне тұруға тіркеу жұмыстары қызу жүргізілуде. Аталған қызмет түріне 1300-ден астам петропавлдық өтініш беріпті. Жыл басынан есепке қою мемлекеттік қызметіне 1312 тұрғын өтініш берген. Оның 1002-сі мемлекеттік тұрғын үй қорынан баспаналы кезегіне тұрғызылған. Ал қалған 310 азаматқа рұқсат берілмеген. Басты себеп, олар құжатты уақытылы жинап тапсырмаған. Негізінде бұл қызмет 30 күн ішінде көрсетіледі. Жалпы бүгінде облыс орталығында пәтер кезегінде 12 мыңнан астам адам тұр. Айгер Мержанова, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Жарамсыз қалдықтарды өңдеу. Петропавлда Вторсырьё серіктестігі керек емес пластик бөтелкелер мен пластмасса бөлшектерін және пакеттер мен қағаздарды жинап Алматы қаласына жібереді. Осылайша аптасына облыс орталығынан шамамен 15 тонна қоқыс оңтүстік Астанаға жөнелтіледі екен. Кейін бұл заттардан майлықтар мен дәретхана қағаздар шығарылады. Пластик бөтелке мен пластмасса бөлшектер, картон қағаздар мен пакеттер. Бұл үйме-үйме қоқыстың бәрі қайта өңдеуге жарамды. Мәселен, бұрышта жатқан мына пластмасса сынықтары 3D принтердің бір бөлшегін құруға қажет екен. Айту керек, өңірімізде бұл іспен Вторсырьё серіктестігі айналысады. Аталған кәсіпорын айына шамамен 60 тонна қоқыс жинайды. Біз қалдықтарды сатып алумен айналысамыз. Бүгінде облыс орталығында арнайы қоқыс қабылдайтын 4 орын бар. Олар Жұмысшы кентінде, Сокол, Семейный және Корона сауда үйлерінің маңында орналасқан. Күн сайын бізге көптеген керексіз заттар әкелінеді. Оны біз сатып аламыз. Мысалы, бір келі қағаз 15 теңге тұрады. Ал машинаның жүк салғышына 300 килограмм қоқыс сияды. Яғни бір келгенде сіз қалдықтарды сатып 7000 теңге ақша қыла аласыз. Күніне Вторсырьё серіктестігі 2 тоннадан артық қоқыс жинайды. Оның бәрі іріктелініп алынады. Ол үшін жақында кәсіпорын директоры Қайыржан Айсин даму қоры арқылы 20 миллион теңге ақшалай көмекке қол жеткізіп, арнайы техника сатып алыпты. Летом текущего года. Ағымдағы жылдың басында Қайыржан Айсин қала әкімінің қабылдауында болды. Кездесу барысында Марат Тасымғанбетов қатты қалдықтарды шаһар полигонында іріктеумен айналысуды ұсынды. Өйткені бұл экологиялық тұрғыда өте тиімді болмақ. Мәселен, полигонға айына 100 тонна қоқыс әкелінеді. Ал Вторсырьё серіктестігі 30 күнде 60 тонна қалдықты Алматы қаласына қайта өңдеуге жібереді. Бүгінде серіктестік полигондағы жұмысты бастау үшін арнайы құжаттарды әзірлеу үстінде. Кәсіпорын іске шамамен 1-2 айда көшпек. Осылайша мұнда 10-нан астам адам 2 қолға 1 күрек табады деп жоспарланған. Айгер Мержанова, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Момын қой жылының қарашасында ауа райы қандай болмақ? Айдағы ең төменгі температура 22 градус болса, ең жоғарғы көрсеткіш 0-5 градус аралығында. Қармен араласа жауған жаңбырдың салдарынан көк тайғақ болуы да ықтимал.
қараша жел 90 мен сол бір екі ай қыстың басы бір ерте біреу жай деген өлеңдегідей күздің соңғы айы қыстың хабаршысы. Синоптиктердің айтуынша қарашаның алғашқы 10 күндігінде ауарайы қазіргі қалпын сақтап сынап бағанасы күндіз 0 мен 5 градус аралығын көрсетпек, бірақ кейін күн суыта түспек. Қарашаның орта тұсында ауа температурасы күндіз 15 градусқа дейін төмендейді. Түнде тіпті 15-22, кей жерлерде 27 градусқа дейін салқындамақ. Айдың аяғында керісінше теріске жері ептеп жылына түседі күн. Үшінші 10 күндікте ауа температурасы түнде 7-12, кей жерлерде 2 аязға, күндіз 1-6 аяз, кей жерлерде 4 жылға дейін жоғарылайды. Одан кейін түнде 12-17, кей жерлерде 7 аязға, күндіз 6-11 аязға дейін төмендейді. Ай бойы күн 40 құбылып, бір жылынып, бір суыйды. Қараша жауын шашынан да құрымес. Бұл айдағы жаңбыр мен қардың жауы қалыпты мөлшер шамасында болады екен. Десе де салдарынан көктайғақ болу ықтимал. Бірінші 10 күндікте, екінші және үшінші 10 күндіктердің ортасында кей жерлерде көктайғақ болуы мүмкін. Екінші 10 күндіктің соңында кей жерлерде бұрқасын болуы мүмкін. Күздің үшінші айы әдетте қара суығы мен ызғарлы желін ала келетіні белгілі. Алайда қой жылының қарашасы қатал мінез танытпайды деп болжап отыр мамандар. Ақбөпе Тәңірберген, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Көктем балалар мен жасөспірімдер орталығында қолданбалы қолөнер туындыларының көрмесі өтті. Шарада ағаш, метал, мата мен дәстүрлі емес материалдардан жасалған 100-ден астам бұйым қазылар алқасының назарына ұсынылды. Олар ең үздік деген заттарды 11 номинация бойынша таңдады. Мына залда 100-ден астам түрлі қолданбалы қолөнер туындылар қойылған. Олардың барлығы да ағаштан, қағаздан, майда моншақтардан және тағы да басқа техникалық бұйымдардан әзірленген. Бұл заттардың барлығы көздің жауын алады. Соның ішінде бірден көзге іліккендердің бірі құлтемірлер. Бұл дүниелердің барлығында қазақ мектеп гимназиясының оқушылар жасапты. Бағдат Зинолланың айтуынша, осы жердегі құлтемірлердің әрбіреуі қандай да бір қызмет атқарады. Бірі зерттеуші робот болса, екіншісі күн сәулесі түскен бетте қозғалатын күнбағыс пен қызықты қимылдар жасайтын піл. Осы лего конструкторларынан өзі жасалған. Ол жасау ең басында қиындау болады, программасын жасау. Ал сосын өзің үйреніп қаласың, және оңай болады. Өткен жылы біз Қарағанды қаласына бардық. Онда әлемдегі жаңа әртүрлі елдер келіп, Қазақстанның қалалары келіп, сонда барлығымыз жарысқанбыз осы роботтармен. Көрмеге ұсынылған қолөнер туындылары 11 номинация бойынша бөлініп бағаланады. Шара барысында көрермендерге арналып концерттік бағдарламады әзірленді. Детско-подростковом клубе «Көктем». Көктем балалар мен жасөспірімдер клубында жыл сайын қолөнер бұйымдарының көрмесі ұйымдастырылады. Қуанарлық бір жайт жыл санап қатысушылардың қатары өсіп келеді. Мұнда ұсынылған заттардың барлығында оқушылар мұғалімдердің көмегімен дайындаған. Барлық жұмыстар асқан шеберлікпен орындалыпты. Көрме қорытындысына сәйкес түрлі номинациялар бойынша жеңімпаздар грамоталармен марапатталды. Тоғжан Ақмағанбетова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Теріскелік 80-ге жоқ балғын ауыр атлетикадан өткен облыстық чемпионатта бақтарын сынады. Аққайың ауданының орталығында болған шараға өңіріміздің 5 ауданы мен Петропавлдан жас атлетшілер қатысты. Толығырақ келесі материалымызда. Бұлғы жарысқа облыс орталығымен өңіріміздің 5 ауданының 15 жасқа дейінгі балғындар қатысуда. 10 жастағы Алмас Өміртай үшін бұл осындай деңгейдегі алғашқы сайыс. Десе де серпе көтеруде атлет жаттығуларын сәтті орындады. Кезек жұлқа көтеруде. Мұнда да спортшы алғашқы мүмкіндігін мүлт жібермеді. 22 килограммды көтердім. Ауыр емес болды. Бұл менің бірінші жасым, маған жеңіс келеді. Біреулері ортаға шығып, бақтарын сынап жатқанда, кей спортшылар өз кезегін күтіп, дайындықтарын пысықтауда. Айта кету керек, жарысқа нәзік жандылар да қатысуда. Солардың бірі Диана Мұсайбекова. Қазір ол жаттығу жұмыстарын жүргізуде. Қазір көптеген жаттығу істеп, қазір бірінші орын алам. Мен 3 жыл тяжел атлетикамен айналысып отырмын. Мне ана жылы мен 3-ші орын алдым Қазақстаннан. Тағы да мен дайындалып отырмын. 90-да бізде Қызылордада Қазақстан болды, Қазақстан. Соған дайындалып отырмын. Облыстық чемпионатқа 80-ге жоқ балғын қатысуда. Олардың көбі болашағынан зор үміт күттіретін спортшылар.
У нас есть поколение, которое... Біздің атлетшілердің жас, жаңа толқыны өсіп келеді. Осындай жарыстарда біз олардың қарымын байқа біріктеп аламыз. Алдағы уақытта елді мекендерде өтетін жарыстардың санын арттыру ойымызда бар. Өйткені шын мықтылар осындай жарыстарда танылып, кейін ел байрағын әлемдік додаларда желбіретеді. Жалпы бүгіндері ауыр атлетикамен облысымызда 100-ге жуық адам айналысады. Мағжан Ахмадина, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осымен тәмәм. Жағымды жаңалықтарымыз таусылмасын. Амандықты үрдескенше. Ауа райының демеушісі Юничил аяқ киімдер дүкені. Осы маусымға аяқ киімді Юничилден алудың үш себебі. Біріншісі – табиғи былғары. Екіншісі – ыңғайлы қалып. Төзімді өкше. Бұл үш. Былғары аяқ киім – тиімді бағамен.